Маңғыстау облысында жалпы ұзындығы 64 шақырымды құрық Жетібай жолы қалпына келтіріле бастады. 2023 жылы аяқталуға тиіс жоба республикалық бюджеттен қаржыландырылады. Биылғы меже жолдың 5 шақырымына күрделі жөндеу жүргізу мердігер мекеме өкілдері 1,4 миллиард теңге қаржы жұмсалатынын айтып отыр. Бұл учаске Қарақия ауданының 2 ірі елді мекенін қосады. Оған тәуелсіздік алғалы бері алғаш рет жаңадан жол төселіп жатыр. Қазіргі уақытта 30 арнайы техника мен 70-ке жуық жұмысшы 15 күндік вахталық кезекпен жұмыс істейді. Басым көпшілігі жергілікті тұрғындар. Бұл жол 3-ші категория күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Землянкасынан көтеріліп, покрытиелары басқадан салынады. Биыл 5 километр ең үстіңгі шыма асфальтына шейін салынады. Ендігі жылға 56%, қалғаны 23-ші жылға қалады. Биыл Шымкентте 248 шақырымнан астам көше жолы қайта жөндеуден өтеді. Осы мақсатта жергілікті және республикалық бюджеттен 33,5 миллиард теңге бөлінді. Қыс айларына дейін қаладағы қозғалысы ең көп учаскелердің бірінде жол айрықтарын аяқтау жоспарланып отыр. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Жол айрықтарының құрылысы былтыр күзде басталған болатын. Бұрын бұл учаскеде әрдайым кептеліс орын алып, ал қарбалас сағаттарда жүру тіпте мүмкін болмаған. Десекте әкімдік жөндеу аяқталған соң жолдың көлік өткізу қабілеті едәуір артып және кептеліс болмайды деп отыр. Биылғы жылы сентябрьдің біріне бітуге бізге задача қойылды. Графиктен қалыспай келе жатырмыз жұмысымыз. Енді екінші кезеңі бұл Рысқұлов көшесін жасау. Оның құрылысын ноябрьдің аяғына аяқтасақ. Жалпы Шымкенттегі жолдардың ұзындығы 3200 шақырымды құрайды. Олардың жартысынан көбі жақсы жағдайда және шамамен 30% құм және қиыршық таспен жабылған. Проблемалық аймақтардың мәселесі сарапшылардың пікірінше кезең-кезеңмен шешілуде. Мәселен, тек биылдың өзінде қала бойынша 155 көше қайта жөнделді. Олардың бойына тротуар төселіп, жарық орнатылады. 20-шы жылы Шымкентте рекордтық жаңа 400-ге шақырымға жуық көшелерді жөндеген болатынбыз. Әкім тапсырмасына сәйкес биылғы жылы біз жол жөндеу көрсеткішін шақырымыз енді былтырғы жыл 20-шы жылмен салыстырғанда аздау, бірақ басым көпшілігін біз сол жол жоқ жерлерге қазір басым көпшілігін беріп жатырмыз. Басты назар жол инфрақұрылымына аударылып отыр. Осы жылы қаладағы жолдар қиылысында 40 жаңа бағдаршам пайда болады. Нәтижесінде бүкіл Шымкент бойынша олардың саны 317-ге жетеді. Сонымен қатар 256 аялдама орнату жоспарланған. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Рауль Ғабитов, Нұрмахан Бекмұратов, Нұрмахан Мұсатов, Шымкент, Хабар 24.